рахметімізді айтамыз, жарайсың. Қайырлы күн баршаңыз. Мына жерде бір байқағаным Ұлықбек Мединаны биге шақырған сияқты ғой, иә? Қайда Ұлықбек, қайда? Қайда отырсың? Міне Мединаның қасында отыр екен ғой, көрмей тұрмын. Шықпай қойыпты ғой қыз биге. Саламатсыз ба? Сен таңғы 6-да тұрып үйінен алып кетесің. 4 сағат жолда, аязда қалып кетпесін деп. Бір биге рұқсатын бермеді саған. Қалайша? Білмеймін, мен Камилғам шықсы келмей жүр. Медина? Неге айттың? Мен өзім таң қалып, Ұлықбек шақырған кезде, соглашаться етін деп тұрған кезде өзі отырып алды ғой. Ау? Соглашаться етін деп отырған кезде өзі отырып алды. Одан кейін енді жүр деп белгіге шақырмаймын ғой. Келсейін деген кезде өзі отырып алды дейсің ба? Ұлықбекке бірден сол моментте я демесең, одан кейін тұрып кетіп қалады ғой. Көрдік қой, практикаға көз жүгіртсек. Енді өзім қызың назы бар дегендей. Енді я бірден кетіп қалайын деген жоқпын десейші, кішкене тұрсын сәл, бір екі рет сұрасын деп едің Ұлықбек. Ол отыр, ол сұрасын. Бір соңына дейін сұрамадың ба енді ақыры биге шақырып тұр екенсің? Күтіп тұрайын ба сонда, қашан білейді дегенде? Дұрыс қой, ер азамат деген күту керек қой. Бидің уақыты өтіп баратыр ғой, өлең айтып бітіп алсашы. Ал енді не болды ал, бір сұрақ қойдың, ол жауап беріп үлгерген жоқ, бірден отырып алдың, одан кейін Медина ақылмен билеп кетіпті. Кішкене мастер-класс өткізсейші, Айсажан. Айсажанның өзінің көңіл күйі жоқ сияқты. Үйрететін нәрсені үйретіп, үйретпейтін нәрсені үйретіп жүрмей. Айсажан, не болды, көңіл күйің түсіп кетіпті ғой? Жоқ, саламатсыздар ма, бәрі күшті. Мастер-класс өткізейін десем, бірақ бұл жерде мастер-класс көрсететін Олжас қой деймін. Олжас мүмкін мастер-класс көрсетеді қалай. Жігіті бар қыздың вальсті шақыру. Айтпақшы, екі қызды екі жігіт алып кетіп билепті ғой, сол себепті көңіл күй болмай отыр екен ғой. Иә, қайырлы күн баршаңызға, Камила ханым, Венера ханым. Мен негізі соңғы кездері осындай біртүрлі болып жүрмін. Соңғы кездері емес, Олжас, сенде кәдімгідей алдыңғы маусымда жылдың үшінші адамы номинациясы болған еді. Бұл жылы да сол номинацияны шегелеп кетейін деп қадамдар жасап жүрсің ғой деймін. Бірақ Камила ханым, істегенім өкінбейтін сияқтымын. Өкінбейтін сияқтымын? Неге? Білмеймін. Өзімді бір күшті сезініп отырмын негізі. Мына кісілердің бәріне не болған? Жұмбақтап, интрига тастап. Мен де түсінбей отырмын, Камила. Жоқ, ондай не емес, енді сезім ұшқын оянды өйтті бүйтті емес, просто білмеймін, не ақ екен. Жоқ, оның енді приятно болып отыр өзім. Бұл жерде Олжас емес, қадамдар жасап жатқан ол Жанеля ғой, сол қадамдарды рұқсат беріп жатқан. Айс, бұл жерде не Жанельден сұрау керек сияқты. Жанель, сонда сен жігітің бар болып тұр, басқа жігіттер вальске шақырса шығып кете бересің ба? Шақырды, просто вальс биледім, ода тұрған ештеңке жоқ деп ойлаймын. Сендер айтасыңдар ғой, это танцы, это искусство деп, типа просто би деген сияқты. Сонда сен денеңді басқа жігітке ұстата бересің ба сонда? Просто вальс деп. Жоқ, Олжас енді бөтен адам емес қой, осы жерде қаншама сағат. Жоқ, бұл жерде тоқтаңызшы, Димаш, негізі Жанелдің де жарылатын кез келген сияқты, себебі осы уақытқа дейінгі қадамдардың барлығын Айсажан дұрыс емес жасап жатыр. Енді неге Жанелге де солай жасамыз? Әдейі шықты деп жатсың ғой, сенімен биге. Былай ғой, Жанель, мысалға қараш. Жалпы болады, бізде тойларда да мысалға ата-аналарымыз вальске шақырса, тек қана өзім күйеуіммен билеймін деп емес, құдалармен, кәдімгідей сол жақта жүрген, көңіл көтеріп жүрген жандармен билеп кете береді вальсті. Ол дұрыс қой. Бірақ нақты Олжаспен болғаны Айсажанның көңіліне тиіп отыр ғой деймін. Өйткені өткенде көтерілген сәл бір әңгімелер бар сияқты еді ғой Олжасқа қатысты. Иә, шынымен де Олжас қайтпай жатыр, білмеймін негізі тегіс келеді. Бірақ оған ол сен ойындағы жағдайға жетпейсің, ол жігіт. Кеше де бірге қайтыпты үйге, бастарын қойып маған көрермендер жіберіп жатыр, Олжас білмеймін, бірақ кіммен кім бірге қайтыпты? Жоқ, Жанеля мен Олжас екеуі прямой эфирде отырған кезде екеуі бүйтіп бастарымен бетіп отырады екен дегенде мән бермедім ол. Жо, өтірік айтпасын. Енді маған скриншоттар жіберді ғой көрермендер. Олжас отырған кезде ортамызда вообще Гүлбану отырды, Гүлбану болды. Гүлбану отырған кезде қалай бастарым бір біріне жетті, соны түсінбей жатырмын. Прямойда отырғаннан кейін просто былай Олжас бүйтіп телефонға қарады да, содан кейін солай ойлап қалған шығар, білмеймін. Жанель, сен мына жерде жігіттің көзінше просто вальс билеу үшін сырттан не істейсің сонда?
Жоқ, неге сендер бірдеңе болса Жанелге атылып кете бересіндер? А просто кімнен? Олжастан сұрасаң да, биге шақырған Олжас. Әр кешегі машинада ол екеу бірдеңе жаға қаласып отырған жоқ. Гүлбану оны қыз рұқсат береді. Ол жігіт жасамайды, если қыз рұқсат бермесе. Жарайды, болды, болды. Қазір қайтадан Айса Жан, Медина, Жанель тақырыбы өршіп кетеді. Одан кейін бір сағат сол тақырыптан шыға алмай отырамыз. Бізде басқа бір әңгіме бар сияқты ғой мен. Бірдеңе көріп. Менің байқағаным бойынша Данияр өзі инициатива білдірген. Еді, менің арнайы қыздарға дайындаған тосын сыйым бар деп. Ол тосын сый неге байланысты, Данияр? Қыздарға арнап бір тосын сый жасап едім. Сон жігіттер ренжімесеңдер, тарат жерсеңдер қыздарға. Мен әрине, таратыңыздар. Қыздарға керектігін айтып кетсем, бұның ішінде әр қыздың өзіне керектігі бар. Ашқандан кейін көре жатарсыздар. Енді білмеймін, бұдан кейін қалай болатын, бірақ мен алдында, білесіз бе, Венера ханым өз жерде үш күн бойы қыздармен ауыр айтып сөйлеп жүрдім ғой. Сол кезде кейбір қыздарымыз дұрыс түсінбеген сияқты мен айтқан сөздерімді. Мүмкін сол кезде қатты айтқан да шығармын, бірақ айтады ғой, сөзбен, еркек адам сөзбен айтса, қыздардың өзі де айтады ғой, сөзбен емес, іспен дәлелде деп. Іспен дәлелдеуді шештіңіз. Іспен дәлелдейін деп шештім. Демек, осы сандықшалардың ішінде бір не жасырған? Бұл сандықтың ішінде әр қыздың қалай айтсам болады? Кемшіліктері. Кемшіліктері? Иә. Кемшіліктері дейді. Оо. Енді сандықшалардың өзі әдемі, менің үйімде де бар бұндай, кәдімгідей пайдалануға жақсы, сандықшаның өзі әдемі, бірақ ішінде қыздардың кемшіліктерін жазып қойғанмын дейді. Ділбар, әзірше ашпа, тоқтай тұр, маған да қызық болып отыр, ол жаста соңғы сандықша қалды ғой деймін. Кімге тиесілі ол? Сіздер қатысушы қыздарды танымай қалдыңыздар ма? А оның мағынасы қандай, Данияр? Одан кейін айта кетсем, Венера ханым, әр қыз өзі ашып көреді. Егер де маған претензиясы болса айтсын, мен оларға жауап, любойына жауап берем. Жоқ, неменесіне әлде қандай сыйлық анау-мынау деп, ол не жерде бір сыйлық көрсетіп тұрсын, сыйлық деп. Сыйлық қой, мен өзім білем ғой, не істегім келеді. Жоқ, оны қалай сыйлық деп айтасың оны? Сен қас көресің ғой. Мағынасы не сыйлықтың білесің бе? Мағынасы сыйлық, күшті сыйлық көресің өзі. Күшті сыйлық дейді Данияр. Қыздар, оқып бастаймыз ба? Кімнен бастағанымызды жөн деп есептейсің, Данияр? Кез келген. Кез келген дейді, онда Медина сенен бастай қойық. Айтсаң болады, не жазылған? Ішінде ақыл деп тұр. Түсінгенім бойынша ақылың жетіспей тұр деген сияқты мен деп тұрсы ғой деме. Я Медина жазған себебімді айтып кетейін, если себебі керек болатын болса. Я, тыңдап отырмысыз. Өйткені Медина қанша көріп жүр ғой жерде, бір жігіттің артынан сонша жүргеніңді, енді ақыл шынмен де керек. Біздегі ақыл братанды айтып тұрған жоқ, шынмен де ақыл керек. Сен де егер де ақылың күшті болатын болса, сен өте биіктерден көрінетін қызсың, үлкен жетістікке жететін қызсың. Рахмет, жетістікке ол өзім ақылмен де жете аламын жетістікке, бірақ та маған ақылсыз деп айтатындай өзіңіздің ақылыңыз тасып баратқан көріп тұрған жоқпын. Тассын тасымасын, енді өзің ойың ғой, бұл менің ойым. Данияр айтады, әрбір сөзіне жауап беруге дайынмын дейді. Ділбардың сандықшасында не жазылып тұр екен, Ділбар? Мұнда иман деп жазылып тұр. Бір нәрсе айта кетсе, негізінде түсініп тұрмын, иман жетіспейді деген сияқты айтқыңыз келді ғой. Бірақ иман деген нәрсе негізі адам баласының ешқайсына өмір бойы жетіспейді ол нәрсе. Біз өмір бойы өзіміздің иманымызды күшейтуге және де нәпсімізбен күресуге тырысамыз. Сондықтан да бұл артық сөз деп ойлаймын. Ол артық сөз емес, Ділбар. Мен кез келген кемшілігімді айтсаңыз көтерем, бірақ мына сөзге қатты ренжіп отырмын. Енді ренжісің де өзің білесің, бірақ Ділбар мен бір жерде саған... Мына сөзді бір мешіттегі ұстаз айтса, мен түсінетін, бірақ сіз 30-ға келіп әлі үйленбеген кісі маған иманы жетіспейді деп айтса, мен оны Ділбар, қара, сен енді иманы не үшін жаздым, сен даже еркек адам сыйлау білмейсің. Еркек адам сөйлегенде кішкене сөзіңді тиіп отыру керек. Мен саған оны жазған себебім, сен енді орамал деп айтпай ақ қояйын, бірақ сен істеп жүрген тірліктерің бәрі ол имандылыққа жатпайды, шыны керек. Мен саған ренжіме, бірақ соны айтқым келеді. Мен ешқашан айтпағанмын өзімді имандымын деп. Мен сол күресу үстінде келе жатырмын өзімнің нәпсіммен, және де имандымды күшейтуге тырысып жатырмын. Сен дұрыс жағынан күресіп жатқан жоқсың, Ділбар. Сен наоборот өзіңді жаман жағынан көрсетесің. Сен егер де жақсы жағынан, имандылық жағынан көрсететін болсаң, сенде өте бәрі жақсы болады. Сіздің кемшілігіңіз қандай? Мен кемшілігімді аласың, кемшілігімді айта берсін. Біздікі не қыласыз сонда сіз? Жоқ,
Адам баласы туылғаннан бастап типа иманы болмайды, анамына соған хотя бы кішкене қадам жасай білу керек деп ойлаймын. Орамалды киіп алған кейін оны ісің басқа, сөзің басқа болмай. Иә, Олжас, дұрыс айтасың. Өйткені қазір осы біз қоғамда көбейіп кетті ғой, жастарымызда өтіріктен барып сол енді мешіттерде өтірік сторис салып, біз мешітте жүрміз деген сияқты иман жолында жүрміз дейді да, бірақ өздері керісінше жолмен жүріп жатқан қаншама жастарымыз бар, соларға да кішкене сауап болсын. Данияр аға, сізге қарапайым мысал өзіңіздің өміріңізден. Сіз айттыңыз, мен кезінде жаңағыдай ащы суға құмар болдым, бірақ түзелдім дедіңіз ғой. Сол сияқты мен де қазір мүмкін істеп жүрген тірліктерім дұрыс емес шығар, бірақ мен соны түзеуге тырысқым келеді барынша. Ділбар, мынандай ғой, қара, ащы суға құмар болдым деп айтқан жоқпын ол кезде. Мен айттым. Болды ғой сондай, менде де өмірімде болды дедіңіз ғой. Қара, мен бірақ бар ғой, мен намаз оқып, мына жерде тастап кетіп болмаса, мен намазды ары-бері ойыншық қылып жүрген жоқпын, шынын айтайын. Енді Даниярдың ниетін барлығымыз түсініп отырмыз ғой. Кемшіліктеріңізді жаздым деді. Келесі арудың ісі мен сөздері сай келеді ме, келмейді ме, көрейік. Гүлбану. Қазан ошақ дейді. Бұны түсіндіре кетейін, қазан ошақ деп айтқан себебім, осы жерде отырып алып енді қазан ошақ, сорпа, жаңағы бешбармақ, тамақтың айналасынан шықпай жатыр ғой сөзбен. Бірақ соны сөзбен емес, іспен дәлелдесе екен деймін, осы жерде тұрмысқа шығу үшін отырған қыз, соны киген үміткеріне көрсетіп, солай көрсетсе екен деймін. Бұл жерде только сөзбен ғана емес. Гүлбану. Рахмет, Данияр аға, бірақ қазан ошақтың күйесіне жауламаңыз, себебі кетіре алмай жүрмеңіз. Құрметпен болса да. Бірақ шынымен сөзіңіз жан бар. Әрине міндетті түрде уақыты келсе көрсетемін. Алдағы уақытта көре жатармыз. Нәзік. Данияр. Енді өзім айта салайын ба? Жоқ, өзің айта салайын. Данияр, сен кішкене чуть-чуть. Мен айтамын. Басыңыз. Микрофонға айтшы, Нәзік. Мен өзім білемін. Не себептен сен оны айту керексің? Сен кішкене границаны адамын уважать етсей. Мен уважать ететін адамды уважать етемін. Айналайын, бірнеше жандардың алдында сен де барып бетіңді тазалап кел. Сен кімсің мында бізге отырып, бізге ақыл айтатындай? Во-первых, если ақыл айтқан келсе, мен мінезіме ақыл айт. Түсінің ба? Менің внешне видыма емес. Егер де солай уайымдап атсаң, барда маған бүгін стоматологқа апарда түсінді жасатып беріп тұрсың ба? Вот как раз соны айтайын деп тұрмын. Тұра тұр енді, тыңда еркекті. Тыңдамаймын сен. Не себептен? Қашаннан бері сен еркек болып қалдың? Мен баяғыдан еркекпін. Сомнением бар ма? Қыздарды унижать етіп сол қылықтармен еркек болдың ба? Айналайын. Сен тыңдасайшы кімші? Если сен хочешь, чтобы біз сені уважали, пожалуйста, еркекке... Пожалуйста, уважать етпей ақ қойыңдар, сендердің ешқайсың уважениені. Осыған дейін сен келіп үндемей отырдың, енді ішіндегі негативін шығып, каждый қызға бетіне базасы сен талда қой. Сен кімсің? Сен еркек емесін осындай істерін. Егер де еркек болғың келсе, әне ерке болан секілді адекватны заттарды айт. Ақанай секілді нормальны заттар. Бірақ сені мен еркекке санамаймын. Саламасаң, өзің білесің оны. Сөз бермеймін. Микрофонды қойда басқа қызға көш, білмеймін не істегің келсе, соны сөйтіп менің. Мен өзім білемін, сен емессің, мен аузым жауаптың бұл жерде отырып алып жарай ма? Данияр, байқағанымыз бойынша Нәзікке тісіне байланысты өзгерістер енгізу керек деп айтып отыр. Ал Нәзіктің жан құрбысына Аннаға не деп жазыпты? Анна? Жоқ, мен айта кетсем бола ма тіс туралы? 40 үйден тыйым дейді. Амаған бәрібір, честно. Енді оны Анна... Кеше Абайдың бәрі несін көріп, ужас деп жатсыздар. Тура Абай сияқтымын. И маған бәрібір. Енді өзің көресің алдағы уақытта саған қалай болады өзің. Мен болашақта өз күйімді, мені қандай бар, сондай қалпында мені қабылдағанын қалаймын. Өтіріктен маска киіп, мен жақсымын, ойбай демеймін. Потом үйленген кейін ана аяқта барып, онымен қырылып, шайылып. Ал сен осы түріңмен, кім қабылдайды сені осы түріңмен? Кім қабылдайды сені? Қабылдайды, қабылдаватқан адам көп. Сен қазір чаң-чаң кетіп отырсың. Чаң кетемін. Сен қандай үлгі көрсетем деп отырсың? Сен кімге көрсетуім керек? Өзің адамдардың бастары жоқ па? Сен бірге тұрмысқа шығу үшін келдің ме? Не үшін келдің? Тұрмысқа шығу үшін келдім. Мені осындай күйінде алу үшін келдім. Кім алады сені? Кім алады? Айтшы. Алады. Тоқалдыққа болмаса, басқа бірдеңеге алмаса, білмеймін онда. Не тема? Тоқалдыққа мен келіспеймін.
Аузында кішкене флиртовать етіп, нормально сөйлеу құмбар. Кім сен сен мұнда бізге сондай сөздерді айтатын дай? Тоқал боламыз, ақым боламыз, өзіміз білем, сен бізге мұнда, сен біздің папамызда емесін, ағамызда емесін бізге пікір айтатын. Вот, көрдің ба, мен сендердің папаларында, ағаларында емесін. Вот, именно, жолда келе жатқан, бір жерде жатқан жігітсін, еще бізге бір әңгіме айтасын ба? Қай жақта жатсам да, нәдік. Өзінен баста, өзінді өзгерт. Сен өзің, Данияр, қазір қатын сияқты бізбен сауғыласып отырсың, сен онда қатынсың, сенің ең минусын қатын. Иван Баевтарық, сен нәзік екеуімізге ешкім емесін ақыл өртетін. Менім шешем маған ешінке демеген, сен мұнда ешкім емесін түсінің ба? Онда отырдар, сөйт тәрбесіз болып. Солай отырамыз. Юбка киіп ал, ертен мен осында саған юбканы тапсыратын болам. Я енді, нақтайын, бәрің айтасыңдар, Данияр, жасың кеп, осылай істеп атсың ғой деп. Енді мен жаспын, мен тілмен кеше сендерге үстіп айтып отырмын, сендер ашуланасыңдар да. Данияға рахмет айтыңдар, сол хотя бы шкатулочка жазып алып кеп беріп отыр ғой қыздар сендерге. Білмеймін, жігіттер, сендер. Жаңа Назым мен сөйлеп отыр едім ғой. Ай, Нәзік, сен туралы айтқаннан кішкене қателеу, иә, бірақ Данияр оның түріне, ол Құдай берген түрге тиісуге болмайды. Бірақ қыздар, сендер шын келгенде шындыққа ашуланып отырсыңдар ғой. Бұның барлығы жазылған шындық. Және кішкене Анна саған айтқым келеді, кішкене еркекті өзінен кішкене жоғары ұстап үйрену, Абай болды ма, ол Данияр болды ма? Иә, Абай есімі қайта-қайта аталып жатыр ғой. Жалпы ол ер азамат келе ме, студиямызға келмей ме? Жалпы Аннаның үндеуі Абайдың құлағына дейін жеткенін біз білеміз, өйткені өзінің әлеуметтік желісінде біраз стористер салыпты бұл мәселеге байланысты. Бағдарлама барысында, эфир барысында нақты бір жауабын айтамыз, құрметті көрермен. Жалғастырайық. Я, ұлдар, өздеріңіздің тұжырымдарыңызды барлық жаңағыдай кемшіліктер оқылып біткеннен кейін айтатын боласыздар. Жанель. Саған не деп жазыпты? Намыс. Намыс. Шынымен де намыс жоқ. Өйткені қасында отырған жігіттің де намысы жоқ. Екеуі де бір-біріне ұқсаған. Жоқ, Данияр аға, менің намысымда... Мына намысты, брат, өзіне алып ал, жарай ма? Намыс саған жетпей жатыр осы жасына келіп. Түсіндің ба? Менің қызыма намыс туралы ештеңке айтпай қой. Ай, сен осы уақытқа дейін қызың өзің абыройын түсіріп намысын таптаған кезде не Данияр аға, сіз намыс туралы айтпай ақ қойыңызшы. Сіз емес пе Томиресті жаңағы гостиницаға шақырып, мына жерде сол кезде сол қыздың намысын неге ойламадыңыз? Сен неғып атылып отырсың маған? Сен өз намысыңды ойламайтын қыз, неғып атылып отырсың? Менің намысымда сіздің шаруаңыз болмай ақ қойсын. А че, батып кетті ма кемшіліктерің? Бат кеткен жоқ, оны сіз айтпасаңыз да айтатын адам табылады просто. Сіз сияқты мына ерке... Вот, деймін асо, табылмай жүр сендерге, сол үшін сендер жүрсіндер. Сіз тыңдайсыз ба? Намыстарың, абыройларың шашып. Жанель, қарашы, әрдайым Данияр қандай сөз сөйлемесі, сіздерге не айтпасын, бірден Томирис қонақ үйдің әңгімесін бастайсыздар. Бірақ Данияр бірнеше рет айтқан еді, ондай шақыру мүлдем болған жоқ. Томиристің өзі растаған еді сол әңгімені. Жоқ, Венера ханым, бұл жерде енді Даниярдан ондай нәрсе күтпедік та біз деген. Мына жерде кебап 200-ді десе 200-ді ғой, сөзің шыны керек. Жоқ, мен мына жерде таңғалып отырмын да, Камила ханым, Майсаржанға. Егер намысың қатты оянып кететін болса, жаңа қасыңнан қызды алып кетіп бара жатқан кезде неге қарсы тұрмадың? Ол менімен ерегесіп семей вальсқа шықты. А так бізде бәрі жақсы болатын болса, ол шықпайды, қарамайды енді. Бірақ бұл жерде Данияр не істеп жатсың жалпы сен? Не істеп жатырмын? Мұнда сен біле Данияр ренжіме, бірақ эмоция берілгім келіп жатыр да, бірақ әрине өзім ұстап жатырмын. Сен сияқты жігіттерді... А че, бірдеңе істейсің ба мен маған? Жоқ, істемеймін саған, сен маған... Онда не, сен маған өзі көрсетпей ақ қойшы, эмоция көрсетсем просто жаман болып қалады да, сен не істеп жатсың сен? Мен өзім білемін не істегім келеді. Жалпы сен осындай жігіттер қалай дейді, жена обижник па или... Сен сияқты тоқылдағы емес ме? Қыздар бермейді деп жылап қалсын ба, сонша ол жақ келіп дестиниксің ғой сен жүрген, не істеп жатсың сен қас қыздарға? Не істей аласың, попробуй. Жоқ, просто мына жерде бір отшасына келіп дественик қыздары кемсітіп жатқан ма, ұнатқан жоқ. Айсажан. Боқтама, не істейсің? Істеп көрсей. Айсажан. Данияр. Не болды? Не ашуланып кеттің? Не болды? Сен мына жерде кемсітіп аласың. Сен мына жерде кемсітіп аласың бәрін. Мен саған айта алмаймын ба ештеңке? Жаппаймын мен. Жаппаймын. Басыламыз жігіттер. Данияр. Енді қыздардың намыстарын қорғайтын жігіттер не ішіп қалдыңдар барлықтарың? Айсажан, басылуға тырысайық. Әлі де бірнеше арудың жазылған кемшіліктері бар, соларға көшетін болсақ. Бота. Тұрақтылық дейді. Бота, сен өте жақсы қызсың, мен сен білем. Бірақ кішкене тұрақты болсаң деймін, өйткені
аркинге кармаган лактурмай бир жигитпен ушул жерде жакшы бактуу болуп кеткен деген ниетмен. Азыр айтып маган айтып керек эмес. Жанадан бери кыздарга айтып отурган сөздөрүңүз маган катты тийип отур. Биринчиден, экинчиден мен турактымын, туракты адамды кездестире алсам туракты боламын. Ал мен азыр туракты болмайтындай мен бирөө менен отношенияда, карым-катнашта жүргөн жокмун, чтобы мен туракты болатындай. Эркектер мени мен эмес, мен эркектер менен ойномун. Сиздер сыякта акылы жок. Өздерин не истеп жүргөн билмейтин эркектер менен осылай да, былай да, былай ойнаймын. Еще как буду играть? Ты меня услышал? Сен деген не істеп отқан өзің білмейсің, мен саған адам сияқты түсіндіріп отырмын. А сен білесің, білсең осы күнге дейін үйленіп кетпейсің ба? Қайықта жүрсің, үйленбей. Жоқ, тоқташ, мына жерде сен бота айтып жатсың да. Дәке, мына жерде айтып жатсың да, мен типа тұрақтымын дейсің да. И сен сөзің екеуі бір-біріне ұқсамай жатыр да. Мен еркектермен ойнаймын, мен бірақ тұрақтымын. Ол қалай болсын да? Еркектермен ойнайсың сен. Өзіңді жақсы көретін адамымды кездестірсем боламын тұрақты, я говорю. Сен мысалы алдында үміткерің болып тұрып, мысалы Ұлықбекпен кездестің да. Сонда екеуімен де ойнадың и сен тұрақтысың сонда. Қалай ол? Тұрақтымын, себебі мен үміткерімді жақсы көрген жоқпын. Мен жақсы көремін адамды, мен максимально тұрақты боламын. Жақсы көрген жоқ. Жоқ, Олжас, Данияр, сендер мұнда кімсіңдер? Құдайсыңдар ма? Бізді үйістіп, немізді айтып отыратын. Сендер вообще менің өмірім дейсің, біздің де өміріміз. Сен біздің өмірімізге араласпа. Мынаны қазір бар ғой, надо будет басына жіберем, маған тыйымның керегі де емес болады. Не будет пофигу? Анна, эфир мәдениетін сақтайық. Я, қыздар, біріншіден сендер эфирдесіңдер, екіншіден Анна сен тым артық кетіп баратқан сияқтысың. Я, біріншіден сен, мен түсіндім я сені, сен кемшілігің расымен де дұрыс жазылған сияқты ішінде. Ол біріншіден, екіншіден кішкене өзіңді тыйсай, ашуыңды тый. Сен қалай-қалай сөйлесесің ка Даниярмен, басыңды жарып тастайын, бүйтіп тастайын, бүйтіп тастайын деп. Ақанай, келесі ару ашуланады ма, ашуланбайды ма? Камила, көрейік. Төменге баспалдақ? Төменге баспалдақ деген, өйткені аспанда қалықта жүрсің, саған да бір күні баспалдақпен түсетін уақыт келеді. А, оны не себеппен айтып жатырсың мұнда? Артық не жасадым, не істедім? Жоқ, енді өзіңді жоғарыда санайсың деп айтып жатқан. Сонда қыз бала өзін сыйлап, өзін жоғарға көтергеніне ол төменгі баспалдақ деп? Сенкі чересчур жоғары кетіп қалды. Енді білмеймін, Даниярға, мен енді сізді аға деп сыйлап, құрметтеп жүрсем, енді былай жазғаныңыз дұрыс емес, мүлдем. Мен деген өзімді білем, өз бағамды білем, өзімді сыйлай алатын қызмын, сол себепті менің талаптарым сондай. И мында төменге түсетінде, вообще мында еш артық нәрсе сөйлемегем және айтпағам. Түскің келмейді төменге, түсінікті, шығыла. Алмасаңыз, бұндай заттарды жазып керек емес. Конечно, сізге бұдан кейін ешқандай қызықтырмай. Шығыла. Мен білдім ғой, білдім ғой. Нәзіктік дейді. Иә, шығыла ханым, енді сені мен білесің, сестрам ретінде қатты сыйлаймын. Мынандай нәрсе ғой, оны жазған себебім шынымен де мен сенің бойыңнан. Даниярдың дайындаған тосын сыйы қыздардың шамына тигені анық. Шығылаға нәзіктік депті. Шығылаға бұл сөздер шамына тиеді ме, тимейді ме, білмеймін. Күліп әсерін беріп отырған секілді, ал біздің бағдарламаның су жаңа қатысушысы Мариямға Данияр не жазыпты екен, оны жарнаманы екен білеміз. Алыстамаңыз. Даниярдың бүгін дайындап келген қыздарға деген сандықшалары бар екен, және ішінде қыздардың кемшіліктерін жазып келдім деді. Қай қызға не жетіспейді? Шынымды айтайын, енді толықтай бәрімен әлі толықтай оқып та үлгерген жоқпыз, бірақ енді келісем деп айта алмас едім. Бірақ жазылған әңгімелердің барлығы осы уақытқа дейін эфирде айтылған дүниелер. Сол эфирде айтылған дүниелердің барлығын теріп жазып келген сияқты Данияр. Жарайды, біз өзіміздің тұжырымымызды, жалпы қорытындымызды кейін айта жатармыз. Келесі қызға көшекші, Зарина, саған. Бастағаннан кейін аяғына дейін шұғылаға кебет қой. Көрейік енді. Шұғыл айтты ғой, нәзіктік деді, жетіспейді екен. Так, ашайық. Йоп! Зарина! Ёлки-палки! Олай да айтпай қоюға болады негізі. Сабыр, Камила хан. Енді шоштың ғой, саған не жазды деп мына жерде мен шошып отырмын. Сабыр жетіспейді, ал онда тұрған несі бар? Ол не сабыр деген, Данияр? Сабыр, орысшасын білмеймін, бірақ сабыр деген өмірде ең күшті нәрсе ғой. Сабырлы болса, барлық нәрсе жетеді адам. Ту, рахмет, Данияр. Рахмет. Заринаға сабыр жетіспейді. Меніңше келісетіндей дүние сияқты жалпы. Иә, ашуланса Зарина өз-өзін тоқтата алмай қалатын әдеті бар. Келесі кім әлі оқылған жоқ? Мәриям?
статистика дейді. Қайда де. Мен айта кетсем, Камила ханым, Мариямды менің осы кегенде жақын болды ғой, мен оны дұрыс танымаймын ол қызды. Бірақ осы үшінші рет келіп отыр ғой, сол мен өзім ойым статистика үшін келді деп ойлаймын, сол жаздым. Бәлкім, келесі кім? Кім сай? Дыбыс өшіретін пульт. Дыбыс өшіретін пульт? Енді білмеймін, қазір 30-дамын ғой. 30-ға дейін ешкім өшіре алмаған. Так что придется көнуге, Данияр. Да, енді күміс ай өзің. Ну, стараюсь я жай сөйлеу. Просто шынымен де құлақта қатты. Айтпай қой. Қарсыласпай қояйыншы деді күміс ай, Айжан. Сенімділік дейді. Рахмет. Сенімділік. Неге ондай ұйғарымға келді? Өйткені мен Айжанның бойынан өзіне сенімділік жоқ екенін түсіндім. Содан сенімділік деп жаздым. Өз өзіне сенбейді, өйткені өз өзіне сенсе Айжанның қолынан біраз нәрсе келетін еді шынымен де. Өзі не істер, бірдеңкеге барғанда сенімсіз істейді. Кез келген нәрсені сеніммен істемейді, сенімсіз істейді. Бәлкім, келісесің бе өзің? Иә, рахмет. Данияр, рахмет, конечно, біз мында мінезімізді, бет келбетімізді үтіктеп әдемілеп жатқанына, бірақ та лучше сен барып өз бетіңді үтіктеп келші, пожалуйста. Мынандай нәрсе ғой, еркек адамға бетінде шырам болса да жарасады, сіздер мені түземей ақ қойыңыздар. Иә, мен қазір айтасам. Мен еркекпін, менің бетімді әдемілеп бүйтіп кожам күшті болған маған қажет емес. Менің тісімді тоже жарасқан. Салып береді. Айтпақшы, иә, осы түсіне байланысты айтып кетейінші, мен тістеп жазғам, оны негізі әзіл ретінде жазғам, нәзік саған. Кішкене әзіл болсын деп, өйткені сенің бойында мен ешқандай кемшілік көрген жоқпын, шынын айтамын. Осы уақытқа дейін. Данияр, жарайды, сен үшін жай ғана әзіл болса, ол адамның көңілі деген нәрсе, ол пальон қатты тиіп кетеді. Білесің, өткен осы маусым басталғанда да бұрын 6-шы маусым группасында оған обсуждение қалай дейді нәзікке сол түсі туралы. Именно соны сен қазір келіп қайтадан бетіне басып отырсың. Егер Димаш ол өзіне қатты тиетін болса, осы жерде тұрып алып, мен тісім салып беріңдер деп айтпайтын еді, ол әзіл ретінде өзі айтады. Қыздарға айта салайыншы, Даниярға ренжімеңдер. Үміткері жоқ, внимание жетіспейді, эфирде тыныш отырады. Сол үшін бір көзге түсу керек, бірдеңе жасап. Сол үшін бүгін жасап келген дүниелері көңілдеріңе қатты алмаңдар. Бірақ, Данияр, енді сен соншама ақылды. Димаш көңілдеріне алсын, алмасын, ол менің ойым. Егер маған қарсы келетін болса, пожалуйста, қарсы келе берсін. Мен одан кейін айта кетем, мына жерде отыра алып, мен бір қыздың маған көңіл аударған бес тиынды керек емес, шын айтайын. Әркім өздерінің өмірлерін. На Данияр сен анам нереальный бір матча түрінің образын алып алында, бірақ маған бір сұрақ бар да, Данияр аға, Данияр братан, бір сұрақ, сен адамдардың кемсітігін байқайды екенсің, өзің кемсітігін айта аласың ба? Қандай сенде минустар бар? Мен көзімше сенде минустар мына қыздардан жетіп жатыр минустар, сен қыздарға қарағанша. Ты не то что негатив, да, ішінде сен үшін минустан минус қой, сенімсіздік, ақылсыз деген солар түсінеге өзіңдікін көрсетші сондікін. Кімдікін де, менікінен көріп отырсың сен соны? Жоқ, сен өзіңдің кемсітті, ты осудил других, теперь осужди себя. Айтшы өз минустарын. Қандай минустар сенде бар? Мен минусымды айтпаймын, менде минус жоқ. Неге? Сенде минустар жетіп жатыр ба, братан ағамыз? Сенде минустар жетіп жатыр негізі? Меніңше келесі эфирде бәлкім қыздар дайындап келетін шығар. Даниярдың қандай кемшіліктері бар екенін теріп. Жарайды, былай ғой, бұл әңгіме ұзаққа созылып кетті, өздеріңіз байқап отырсыздар. Енді не деп айтам, толықтай барлық жаңағы сын пікірлеріне Даниярдың келісем деп айта алмаймын, бірақ арасында бір екі үш келісетіндерім де бар. Мысалға Заринаға сабыр жетіспейтіні ол рас. Бірақ нәзіктің тісіне тискеніңе кішкене емес, біраз наразы болып отырмын. Иә, мінездеріне жасап жүрген істеріне сын пікір айтсаң дұрыс болатын еді, бірақ сырт келбетіне байланысты бұндай пікірің орынсыз болды. Енді бір 30%-мен келісем деп айта аламын. Сенші, Венера. Даниярды қолдайым десем де болады, Каме. Даниярдың жазып жатқанын қолдап отырмын. Неге қолдамасқа? Бірақ кейбір сөздердің жеткізу тәсілі ауырлау болған секілді, білмеймін. Алдағы уақытта көре жатармыз, бірақ әрбір жазған сөздермен қыздар келіседі ме, келіспейді ме, ол Даниярдың ойы. Өздеріңізге керектісін алып, қыздар керегімесін ысырып қойсаңыздар болады. Шамдарыңызға тиген сөздер болса, көңілдеріңізге алмаңыздар. Енді қабылдауға тура келеді. Даниярдың өзінің инициативасы болды. Айтты, сөзбен жеткізуді жөн деп есептеді. Ал біз бағдарламамызды ары қарай жалғастырсақ, иә, Камиль?